Арма қымбатты көрермен. Хабар арнасында алғашқыда, алғашқының бәрін айтамыз. Кейіпкердің өмірді бойлайтын көрерменнің де көңілін ойлайтын алғашқы жобасының қымбатты қонағы. Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, құрмет орденінің егері Айжан Нұрмағанбетова. Қарсылайық! Қош келдіңіз. Көрде шақырамыз. Сіздің аураңыз, сіздің энергетикаңыз мені таңғалдырды. Жалпы мотивацияны қайдан аласыз? Өмірден. Таңертең тұрғанда, о, тағы да мыңда бір рахмет осы көзімді ашқан деп сөйтіп анамды үйретем мен. Менің де жасым келді ғой енді. Қазіргі әр күн сайын, жыл сайын рахмет деп сөйтіп жүреміз енді. Денсаулық зор болсын деп. Баршаңызға тілейтін сол. Ең біріншіден. Жақсы. Айжан ханым, бағдарламаның шағын ережесі алдыңызда тұрған түрлі түсті есіктер. Қызылы бар, ағы бар, көгі бар, жасылы бар, сарысы бар дегендей. Сол есіктерді кезек-кезегімен ашамыз, тақырыппен танысамыз, тақырыпты талқылаймыз, ар жағындағы сіздің алғашқы қадамдарыңызға саяхат жасаймыз. Бағдарлама соңында Айжан ханым бұрын соңды жасамаған алғашқы бір қадамды бізбен бірге жасау керек. Жақсы. Дайынсыз ғой. Ендеше түс таңдауға кірістік, қай түстен бастасақ болады? Қызылдан бастайық. Қызыл түс, тақырыппен танысақ. Түнгі қоңырау дейді. Расын айтайын ба? Иә. Yeah. Түнгі қоңыраулардан мен қорқамын. Бірнен болып қалды деген содан қорқамын. Достарыммен, туыстарыммен, жақындарыммен бірнен болып қалды деген содан қорқамын. Бұл тақырып расында қорқынышты жағдай ма? Жоқ әлде қуанышты сәт пе? Көрейік, есікті ашайық. Сәнді қыздың киімі. Кішкентай жасымнан мен сәнді қыз болам деген сондай арманым болған. Анашым бізге көйлек әпереді ғой дүкеннен. Сол көйлек әпереді. Сонда мен ең керемет көйлек менде деп сөйтіп жүрген парқа барсаң, ана жерде бір қыз, мына жерде екінші, үшінші, он шақты сонда келіп жылайын ғой. Неге мен сен маған сондай көйлек әпердің? Неге бәрі қыздар да жүр деп? Сол сәнді сонда 6 сыныпқа дейін анам қол шебер бәрін маған тігіп беретінді. Фартук басқаша болсын, сарафанчик басқаша болсын, бәрін істеп беретінді. Сонда 6 сыныпта анау мультфильм бар ғой, вот те корова, вот те ведро деп ана, сапада и сама корова. Сонда машинкенсі бар, қайнағасы тойында берген. Бұлай қолмен сейді. Соны маған қойды да өзің тік деді. Өзіме 6 сыныпта бірінші, ең бірінші көйлек тіктім. Жай көйлек, бірақ ондай көйлек ешкімде болған жоқ, тек қана менде. Жақсы, қымбатты көрермен. Қызыл есіктің ар жағындағы құпияны бірге білейік. Көрейік. Бақыт деген сенің бала күндерің, бақытсыз ақ бақытты болып жүргенің, бақытын да басқасын да білмедің, бақытсыз ақ ойнап күлгенің. Қыздың жасын айтпайды ғой, бірақ өнерде жүргеніне де біраз жыл болса да, әлі күнге дейін ол кісі ерекшеленіп тұрады. Ол кісі сахнаға жай шыққанын ешқашан біз көрген емеспіз. Айжан без шоу программа это не Айжан. То есть Айжан Айжан шоу программасыз ешқашан сахнаға шыққан емес. Ол әрдайым ерекше образбен елді қуантады. Это восхищает. Серьезно. Айжан секілді адамдар біздің сахнамызда жоқ және болмайды да. Мен оны нақты айта аламын. Она может в 2 часа ночи скинуть на WhatsApp. Ол түнгі сағат 2-де WhatsApp-қа көйлектердің фотосын жіберіп, осыған ұқсас киім қалаймын деуі мүмкін. Оның айтқаны заң, екіпе орындауымыз керек. Оған тігілетін киімдер де тез тігіледі. Мне надо когда-нибудь, не надо все вчера. Кто людям помогает, лишь тратит время зря. И вот именно вот этот, если говорить образ о Круэлле. Да. Круэлла образындағы киімді айтар болсам, ол 3-4 күннің ішінде тігілді. Үстіндегі пальто бастапқыда жамылғы болған. Ол үшін ерекше жасалған образ дейсіз бе? Алғашқы концертіне дайындаған образымыз, яғни шаштан жасалған корсет. Ол ерекшеленгенді ұнатады. Айжанның түсінігінде өте көп деген ұғым жоқ. Менде ойла деген әні бар ма?
Енді қаншама әншілер ол кісінің кейін айтты, бірақ бәрібір Айжан Нұрмағанбетова секілді нақышына келтіріп, халыққа жеткізіп айталған жоқ деп ойлаймын. Әншінің бақыты сол ғана артында шырқалар ән қалса деген сонда сөз бар. Жеңістің дауысы. Әртіс болам десе, адам жақсы өзінің сахнада көрсеткісі келсе, осы Айжан Нұрмағанбетовадан үлгі алып жүрсін деген келеді. Айжанды біз енді, былай айтқанда, әзілменен Леди Гага дейміз, себебі одың образдары сол жаққа жақындау. Я вот постоянно сравниваю с Леди Гагой, но... Оны үнемі Леди Гагамен салыстырады. Леди Гага Айжаннан кейін сахнаға шықты. О, вы моя любимая певица, Нағима Есқалиева деп шатастырады. Бірретте ғана көбінесе Нағима Есқалиева деп, бірретте оны вообще Алла Пугачевамен салыстырды. Кішкентай бала келіп кетті. Мен сізді кішкентай кезімнен жақсы көремін, сіз Алла Пугачевасыз деп. Керемет. Рахмет. Нағима Есқалиевамен ұқсатады. Леди Гагамен салыстырады, Алла Пугачева деп қалады. Өзіңіз бала кезде бір еліктеп өскен жұлдыз бар ма? Жамал Омарова, бип-пыла-бип-пыла-бип-пылай деген, Александра Стреченко деген, ой, на кошке два цветочка, голубой да синенький деген, Людмила Зыкина, олардың ішінде, сосынана, біздің бала кезімізде, сонда әншілер болды ғой, кішкентай кезімде бір жерде отырып, күледі ғой біреу айтады, нандай кішкентай өте, «Ададут тя замуж в чужу деревню» песклевый голоспен. Сонда, ана Бейпл деген, сонда Жамал Омарова деген, сонда әншілер болды. Ал енді жасым кішкене үлкен болғасын, сонда Роза Рымбаеваның әнін айтып жүрдім, «Дым отечества», «Снег седины» деген, сонда әндерді айттым университетті оқып жүргенде. Тамаша, енді осы бір керемет ерекше образыңызды арнайы мамандар қалыптастырды ба, жоқ әлде өзіңіздің іздеп тапқаныңыз ба? Бармақтан суырып алған іштеңе жоқ. Анау телевизорды көрсетеді ғой. Channel V де ма, анау мир моды де. Әлемде болған моданы көріп, мінекі 2010 жылы қандай мода болды? Фуражка болды, е? Сосын анау штанешке, анау аля Рафаэлла Карра деген. У мен Рафаэлла Карра ең сүйікті тыңдайтын Италияның әншісі. Мәскеуге келгенде сонда көргім. Сол екінші. Сосын асимметрия дейді. Большие плечи дейді. Сосын сол ғады. Сосын ана көргенім, тағы бір костюм бар. О жерде ана тюрбан дейді. Соны мен келдім. Шабонин, Сергей Шабонин деген дизайнерім. 2001 жылдан бірге жұмыс жасап. 2 жылдан кейін 25 жыл. Сонда мен келдім, Серега, вот так деп ситуатым, асимметрия, вот это. Тюрбан дегенде, а какой тебе тюрбан, қандай? Есі восточный, есі африканский. Я говорю, восточный деген, мынандай, ойбай, бетім сопақ, маған не идет. Африканский қандай, мынандай деп, от, давай африканский деп. Тюрбан сол костюмді жасағанда, ең арзан матадан жасадық. Сол костюм, бәр айтап, қандай керемет деп. Сонда 30 метр бір мүн тенге тұратын. Мата 30 метрін алдықты, костюм жасадық. Ерекше образдарыңыз үшін рахмет. Тағы бір сұрағым келгені, әйгілі әйел Коко Шанелдің мынандай бір керемет тіркесі бар. Кез келген көйлектің басты элементі әйел деген. Әрине. Келсесіз ғой? Әрине, әрине. Қазір бренд дейді. Менде ондай бренд артынан мен жүгірмеймін. Ең біріншіден өзіңнің айырмашылығың болсын. Өмірде маған бәрібір неге етінің ғылан ұдобын деп. Сонда, мұна матасын білесіндер ғой, қымбат емес. Бірақ мұна жерде жұлдыздар, ол деген кішкене айтады ғой, удачу приносит деген. Сонда арзан 8 метр, 8 мың тенге метрі, 3 метр ала салдым деме костюм. Сонда мінекте. Сондықтан да қымбатты қанымдар, бекештер бәрін үйлестіріп, ретін тапсаңыз, сізден әдемі әйел жоқ. Дәл қазір алғашқы бағдарламасының студиясында Айжан ханымның қолының шеберлігін және қиялының шұқырлығын білгіміз керек. Бұрынан кесеңіз бар. Түрегіштер, жіптер, қайшы менің қолымда, егер қажеттесеңіз. Ең ұзын қайсы екен? Ең ұзыны жасыл ғой дейін. Соны көріп атырмын. Жасыл. Айналайын кешірейін, ұзынды. Ұзын емес бұл. Жасылмен жабамыз ба?
бір тереуіш болса, білмеймін даже не істеп атқанымды, а бірақ көреріміз кәзім, мынау құламасын. Бір қолын шығарып қойсақ болады. Да жақтар. Дизайнерлар сөйтеді ғой. Шығып кетпесе. Так. Жасылды жаптық. Келесі тіс қандай болмақ? Мойнына орайсыз ба? Басына жабасыз ба? Басына, мойнына капюшон ретінде сөйтейін деп едім. Қалай болатын білмейм. Көрейік. Өне кейіңіз. Айып етпеңіз. Енді қалай шығатын білмейм. Бірақ түстер ашық түстер түсінікті да. Жас кезімде, бала кезімде ойбай жақсы көретін. Қазір деген күйіне ұялам. Осындай түсті білмейм. Кесем тағы біреу. Қалай болады екен. Бәс саған. Қалай болды? Әдемі, әдемі, әдемі. Қалай болды айтайын ба? Қалай болды. Айжан Нұрмағамбетованың жас кезі болды. Қошемет, рахмет. Кешіресіз. Айжан қаным, біз жалғастырсақ, сонымен келесі түс қандай болмақ? Ақ болсын. Қаламаған қадам. Қаламаған қадам. Оны қалай айтуға болады? Ұнамаған, қаламаған. Сұхбаттарды көп көремін ғой. Сонда маған ұнамайтыны маска киіп жүрген адамдар. Соны қаламаймын. Сосын ана бүйтіп-бүйтіп жүрген өмірде басқаша ғой олар. Ал мына интервью бірнеме бергенде олар басқаша көрінеді. Мен өмірде де осындаймын. Сұхбатқа да келсе де осындаймын. Ашықтығыңызға рахмет. Ашықтық деп сол. Мен қалайтын. Біреудің көңіліне қарап бір қадамдар жасаған кезіңіз болды ма? Көңіліне қарап, расын айтпау, ренжітпеу. Жақсы. Ондай бар. Ендеше қымбатты көрермен, дәл қазір ақ есіктің артында не бар? Көрейік. Қызыл диплом. Ойбай, менде қызыл диплом жоқ. Қызыл диплом. Әдейі қызыл диплом қойдық, сіз жаңа айттыңыз ғой, шындығын айтам деп. Шындығыңызды айтасыз ба, жоқ ба деп? Қызыл диплом менде жоқ. Аттестат мектепті бітіргенде де үштерім бар. Қандай диплом бар сізде? Ең бірінші диплом ол деген ана КазГУ дейді қазір. Әл-Фарабиятында. Біздің кезімізде Сергей Мирович Киров деген сол журналистика факультеті. Сол. Сіз? Яғни алғашқы алған біліміңіз? Ең бірінші мені түскен, расын айтайын, ең бірінші жыл түскен филология факультеті. Одан мен үш ай гастрольге кетіп, мені гастрольден келгенден кейін айтты, мына үш күнде 5 экзамен, 10 шақты зачет берем десеңіз, қаласыз деді. Сонда ал оны бермесеңіз, онда кете беріңіз деп. Мен де құжаттарымды алымды кеттім. Әкешім ол кезде елге кетіп отыр сондай. Келгенде мен айттым, мені отчислять етті, мен кеттім дедім. Ойбай дегенде, қорықпаңыз дедім. Время не теряла. Мен сол қазғуды факультет, журналистика факультетіне түстім деп, сіздердің қалағаныңдарыңыз деп сөйтіп айтқанда. Уақыт деп. Ендеше қымбатты көрермен, арнай әзірленген бейне материалды көрейік. Кеттің әке, қызығымды көре алмай, бір рет алған сапарымнан оралмай. Командир оқуға бір жаққа кеткенде, бізге нетпейді ана, пижамын тауып алып, құшақты, пижамын жамылып, әкесін сонда айтатынан ашық қараш, әкесінің баласы. Пижамын құшақтап алып тұрсын жатыр деп, әкесі қарсы болды. Біздің семьяда артист адам жоқ. Сен сол журналистке болады, қыз балаға лайықты, сол журналистіңді бітір. Басқаны қой. Бәрбір жасырып, тығылып, ансамбльдерге қосылып, ән айтатын екен. Сосын әкесі біліп қалды, бір күні телевизорден ән айтып өтір, өлең айтып өтір екен. Сенен бірдеме шығады екен.
Бірақ қызым дипломды алып ал, сосын өзің білесің деп. Әкесі қайтып кетті 94-ші жылы. Сонда әлгі дипломын алып, зираттың басына барып, көрсетіп, әкесіне жылап тұр. Папа мінеке айтып еді, ой, факультет, журналистик факультет бітірдім. Мен бітірдім, мінеке журналың да осы, мінеке маған атақты берді, мінеке атақты сен көрмей кеттің, мінеке сенен әнші шықпайды, сені көмектесетін адам жоқ, ешқандай деп. Мінеке мен сонда да міне тұрмысып, атақ алдым мінеке деп, барып зиратқа жылап. Қаламаған қадам деп қойып отырғанымыз осы ғой. Яғни, сіз іштей қаламасаңыз да, әкеңіздің арманын орындадыңыз, солай ма? Әрине, 94-ші жылы қайтыс болды ғой. Сонда менің әкем көргені 91-ші жылы, 92-ші жылы ана фильм-концерт қырғыздарға барып түсірген «Лунная поющая душа» деп солай. Айжан деген есімімді «Лунная душа» деп айтады ғой. Yeah. Сонда «Лунная поющая душа» деген фильм-концерт болды. Сол концертімді көрді и бір тамашаға концертке барып сонда мені көрді. Содан кейін ол сол нәрселерді көріп маған айтқаны, айналайын қызым, көмектес, сен көріп атырмын, сен әнші болғың келіп атыр. Мен тайны жы, күшкін білмеді, 5 жыл университетті оқып, мен варьете деген бағдарламада Нагима Айскалиева кеткеннен кейін ол жерде конкурс жариялады. Соған барды, мен қорқтым, варьете деген мен қорқынышты ғой, ресторанда айтады. Бірақ келсем, Гүлдер ансамбль сияқты бір сағатты концерт, балет бар, әншілер бар. Сонда бірінші рет келгенде мені конкурстан өткізіп, дуэт істеді, трио істеді, мен соған қосты. Сол 5 жыл сол жерде университет оқып жүргенде айттым, керемет музыканттармен, Тахир Ибрагимов, Фархат Ибрагимов, Михаил Джураев, Валера Антипов, Юрий Парфенов, руководитель Яков Николаевич Хан деген джазовый музыкант, сол мені, мінекі әкем көріп кетті ғой, жарқырамаш қызым, қорқам деді. Тіл көзден қорқам деді. И көмектесетін адам да жоқ. Ол кезде айтады ғой, ана жердегі жоғарда отыратын адам да жоқ. Қалтаң да жоқ, сөйтіп айтатын, сөйтіп айтады ғой енді. Сонда 94-ші жылы кеткеннен кейін, 95-ші жылы мен атақ алдым, Гүлдер ансамбльде 10 жыл істегеннен кейін. 85-ші жылдан 95-ші жылға дейін 10 жыл істегеннен кейін, әндерім уже таралып кеткеннен кейін атақ алдым. Сонда сол ана удостоверениемді алып, еңбек сіңірген әртіс деген басына барып, мінеке әке айттың ғой деп. Көмектесетін ешкім жоқ, көмексіз мінеке еңбек сіңірген атақ алдым деп сөйтіп айтқам. Тамаша. Әкеңізге арналған ән бар ма репертуарыңызда? Жаңа мінеке осы қосылған ән. Осы әнді маған Шөмішбай Сариев, Кенес Дусекев ағаларымыздың 50 жылдығы болды. Сонда бүкіл Қызылорда облысының аралға дейін концерттер бердік қой. Сонда мен Кенес ағамыздың енді Кенес аға бір жағынан маған қайнағанын атын атамайды дейді. Бірақ ондай кісі болғасын енді қалай атамайсын. Сонда гастрольдеріне мені алып кеткен. Сонда біз жүрміз қой, көп әртістер. Сонда Шөмішбайға келіп, кімсің, қайдан келдің, әкең, шешең қайдан, кім деп сөйтіп айтты. О деген неке, сонда айттым, мен папаның қызымын, әкем өкінішке орай 94-ші жылы қайтыс болды. Мінекі биыл 30 жыл әкесіз жүргеніме. Бір кезде Алматыға келгеннен кейін телефон шалды. Сонда Шөмішбайға тыңда деді. Тыңда деп осы әннің сөзін оқы бастады. Мен жыла бастадым. Анамыз жүр, анамыз жүр, әке орнына бола алмай деген сондай сөздері бар ғой. Мінекі әкем кеткенде ерте кетті, сонда сұлу ешкім сенбейтінді, қолынан ұстамаш дейді, ұстағанды бәрі түрлі қарайтынды. Біздің ана Гүлдер ансамбльдің бишілері өтірік айтасын, сол сенің әкең емес деп сөйтіп айтатынды. Әкеңіздің сізге айтқан ақылы есіңізде ме? Үйде бір неме болып қалса, әкем келіп мені ұрсатынды. Сонда мен айтам, неге мен ұрсасын? Мен сенің туған бала емеспін, қызың емеспін бе? Басқалар неге? Олар бір неме істесе, мені ұрсат. Сонда менің әкемнің айтқан үлкен түйе,
ана керуенді апарат, жолын көрсетті. Мен сонда 9 жасында, 9 жасынан бастап, үлкен керуеннің үлкен түйесі болған. Сен қайда барасың, сенің артынан кішкентайлар барады деген. Ол біріншіден, қанағат деген керемет нәрсе деп. Сон екіншісін айтқан, сол әкемнің айтқан. Әке туралы ерекше естеліктерді тыңдадық. Енді күлгін, жасыл, көк тақырыптармен танысақ, қай түсті таңдайсыз? Көк болсын. Көк есікті көрсек, тақырыпты ашсақ. Бәсеке. Бәсеке. Орысша айтқанда конкуренция, соревнование деген бәсеке. Бәсеке болады. Сіздің бәсекелесіңіз болды ма өмірде? Әрине болады. Бірақ қазіргі мінекей сахнада, эстрадада жүрсек, әр әншінің өзінің орны бар. Біз бір-бірімізбен сондай бәсеке емеспіз. Роза Рымбаеваның өзінің орын. Оған ешкім жетпейді. Ол деген Қазақстанның бренді. Мақпалдың ән айтқан жанын қалай ашқан тек қана Мақпал сөйтіп айта алады. Нағима өз орнында. Ал мен өз орнындамын. Бұлай кішкене. Дәл қазір көк есіктің ар жағында не тұр, көрейік. Көрейік. Ойбай, мен түсіндім. Жақсы, сіз түсіндіңіз, бірақ көрерменге түсінікті болу үшін арнайы әзірленген бейне материалды көрейік. Ағам жалғыз деп айтқызбайтын бір тал деп айт деп. Сол бір талымыз Нұркенің үйлену тойында 2000 жылы. Сол Айжанды жаңа тойға шақырттық қой әділекеуін. Ән айтып, бәріміз жақсы қуанып, сондай тойды өткізіп едік. Тойдан кейін Кенес ағамыздың анасын үйіне шығарып салуға шықтық, осы Нива машинасымен. Қайтарда енді Абай даңғылымен келе жатқанда өздеріңіз білесіздер, 2000 жылы енді бағдаршамдар сағат 12-ден бастап, олар мүлдем істемейді, тек қана ана сары түс жамп тұратты болды. Енді Абай даңғылымен келе жатқанда бізді Сейфуллин даңғылының бойымен бір машина қағып кетті. Я стала случайным свидетелем, абсолютно случайным. Мы сидели в кафе. Мен кездейсоқ көә болдым. Абай Сейфуллин қиылысындағы кафеде отырғанбыз. Бір уақытта машинаның шиқылы естілді. Ары қарай бірдеңелер ұшты. Бұрышта Ниваға бір машина келіп соққан. Анығырақ қазір есімде жоқ. Бірақ Нива бірнеше рет төңкеріліп, ішінен адамдар ұшып, жан жаққа құлады. Өте қорқынышты болды. 10 метрге машинадан ұшып кеткен едім. Айжан ханым болса, 8 метрге ұшып кетті. Я видела, как женщина вылетит. Я бір әйелдің терезеден ұшып кеткенін көрдім. Жолдың арғы бетінде жатқанын байқадым. Қорқынышты. Қазіргі күнге дейін оқиға көз алдымда. Өте ауыр аяғы сынып болды. Темірдің бәрін салып, сол темірмен қанша жүрді, апа ауыр. Одан кейін темірдің арасында бұл андай кольца дейміз, ол спицалармен тығыз не қалып кеткен. Оны шешпеу керек еді, бірақ та енді Айжан ханым мықты әйел ғой. Бүкіл ауыр болса да шыдап, даже ана спицаларды алғанда 5 наркоз алып. Қиналған кезім соң, ішқа шығалмай жылап, балдақпынын кадаскемен барып айтыр. Сол, мен өлгім жоқпын деп, жанды осы сондай ғана тұрмысып. Әртістердің арасында енді бәсекелік болады ғой, бірін-бірі көру әлмейтін де өрсе. Сол, не даже жөтіс деген соң, қаласынан барып, өлін айтып, айты сұрмысын. Жүрі-жүрі күшкенен дұрсталып кетті ғой, әлде осы аяға ауырады қазір. Сонда қатты қиналды. Ой, тағды жылайын ба енді, тәк өзіме жас келіп тағды. Қиын жағдай болды әрине. Сонда мен жатып қалдым. Бәлінеске әкелгенде Кенсағының тойында болғамыз. Айы паркта балалар мені, 50 бала күтіп отыр. Балетпен, детский паркта балалар мен айтатын бір әнім бар еді. Сонда мен кетейінші дегенде, тұра тұр тағы дей, бір рет шықшы деп сөйтіп айтты Кенесаға. Екінші рет шықтым. Сосын енді кетейін дегенде, үшінші рет Кенесағамыз шығарды, тағы шығып. Сонда менің көргенім, залда отырған кісілер,
деп сөйтіп оған шулаватыр. Шулаватыр бүйтіп қарап бәрі, бүйткенде, сонда бір әйел, ана, сөмкемді алайын кетейін деп атқанда бір әйел жүріп келді. Ой, ай, Жаночка, деді, мен осы Қазақстан, Германияның страховой бәрі компаниясында жұмыс жасайым, сол жерде страховать ету керек сізді, дедім. Я говорю, не үшін, дедім. Сонда кет, орыс айтқанда, каждая ваша часть тела миллион долларов стоит, нужно застраховаться, дегенде, я об этом не думала, дегенде, нужно думать об этом, в жизни всякое бывает, дегенде, чарт сағаттың, кеті, ну, бір сағат, ана барқа бардым, балармен ойна, ән айттым, содан кейін келдім, ана, не болғанын білмейм, сөз, бірақ асфальтта жатым. Сонда, бір кісілер айтады, екі өсек болған, біреулер айтты, ой бай, сонша қиын емес, женгіл авария деп. А бір сонда айтқан сөздері, ол енді тұрмайды, ол енді тұра алмайды деген. Соған қарап келмеген қасымда жүрген адамдарымыз, ол енді тұрмайды деп, солай есептеген шығар. Содан кейін менде бір подружкам бар, экстрасенс, сондай Вероника деген, сонда мен жаттым ғой, не үшін? Ең бірінші өзіңе қоятын сұрағың не үшін? Мен ешқашан біреудің жолын кескен жоқпын. Мен біреудің айтады ғой, байын тартып алған жоқпын. Мен іштеңе ұрлаған жоқпын. Мен бір ұлды асырап келе жатырым деп. Сонда мен жамандық ешқашан қарғамайым. Маған жамандық істеген адамдық да қарғамайым. Сонда не үшін дегенім? Сонда анау қыз келіп айтты, ол деген саған жібе, Алла Тағаланың жіберген сынағы. Қалай сен өтесін? Сынақты жақсы өтесін ба? Ол сынақты өтпейтін адамға жібермейді ондай сынақты. Ана қараш, ана аурухананың әйнектерінің астынан сенің анаң тұр, сенің інілерің тұр, ана ұлың тұр. Қалай олар деген көз жасымен. Ал дұшпандарың жоқ па деп сұрады ана Вероника. Бар шығар деді. Сол енді тұрған ана туыстарыңның көз жасын сүрту үшін, дұшпандарға қуаныш әкелмеу үшін сол сынақтан өту керек деп сонда. Сонда менің айтқаным, онда бірақ менде жест болды, не дождетесі деп бүйтіп айтқам, одан кейін көрсетпей ақ қойын студияда. Қанша уақыттан кейін сахнаға оралдыңыз? Жарты жылдан көбірек болады. Сізді сахнаға сүйреп шығарған бір әдемі ән бар. Сол кездегі? Иә. Жол апатына. Әрине. Енді ең бірінші менің айтқан әнім, мен танымал болған, сонда фамилиямды айталмағанда, Нұрмағамбет, әнекей, мен деп ойла кетті бара жатыр деп сөйтіп айтатын. Сонда аяғыма тұрып, сахнаға шықсам бәрі бақыт деген, қайдан білесіңдер? Мен клип түсірген жоқпын, тек қана жаздым, шыққан жоқпын сол ән мен. Акасана Бек Оралбек менен ертерек шығып, ана Европа Плюс пен Орыс радио, Русская радиоға қазақ тіліне заң шықты ғой, 50% олар қазақша болсын деп. Сонда 12 сағаттан 6-ға дейін қазақ әндерін қоят екен. Сонда менің әнімді сол жерден қазақтар тыңдап, қазағымыз енді бақ деген деп сол. Сізді сахна қалып шыққан әдем әнді қазір мен осы студияда шырқатпасам, көрермен өкпелеуі мүмкін. Рұқсат па? Әрине. Қымбатты студия қонақтары, қолдап қояйық. Ортада Айжан Нұрмағамбетова. Бақытсыз да басқасын да білмеуін, бақытсыз.
Қонақта Айжан Нұрмағанбетова. Құрметті көрермен, бізде екі есік қалды. Жасыл және күлгін. Жасыл болсын. Жақсы. Ғашық боп қалдың ба? Кімге? Әне. Сізден сұрағымыз келіп отыр. Ғашық боп қалдың ба? Жиі ғашық боласыз ба? Ғашық болсам да айтпайтын қыздардың бірімін ғой. Керемет жігіттер болса, қараймын да бейтіп, қыздар артына асылып, мойнына асылып, сөйтіп жүретін қыздар. Сонда саған ұнамайма, оның сұлу емес пе деген. Сұлу ұнайды, бірақ осы жерде тұрғым келмейді деп сөйтіп айтатын. Осы жерде маған тұрсын деп сөйтіп. Өскен қызмын. Сізге ғашық жандар көп пе? Қазір айтады, бір кісі Орал қаласына бардым, сол бір университеттің үлкен профессоры екен, сонда ғашықтығын қазір айтып атыр. О кезде неге айтпадыңдар десе, қорқады екен. Қорқады екен. Айтады ғой, сұлу қыз бәрінің қызы деп сол. Мен мінезім сонда, 10 рет кет жоқ керек емессің деп айтқанда, 11-ші рет келу үшін. 20 рет жоқ керек емессің деп, 21-ші рет келіп ғашық болдым деп айтса, сол менімен қалады. Жақсы. Бірет айтқаннан қорқып кетіп қалса. Жасыл есіктің ар жағында не бар? Көрейік, қарайық, танысайық. Ақты. Таныс нөмір бе? Таныс, өзіміздің нөмір. Қанша жыл нөмірге білесіз бе? Сіз айтыңыз. Нарбай Султанович Калмұрзаев деген ағамыз Гайдес деген. Бір кезде заманда жарты сағатта менде бол деп сөйтіп айтты. А мен 2-7-ден кейін келсем, не смогла, сосын келдім деп. Все, мен жарты сағатта кел дегенде келуім кесе. Сосын келесі айтқанда, 40 минутта кел дегенде жүріп келдім. Сонда мә, саған сыйлық деп осы номерді берген. Бұл сыйлық нөмір. Сыйлық нөмір. Ендеше қымбатты көрермен, жасыл есіктің ар жағындағы бейне материалды көрейік, назарымыз экранда болсын. Қасымызда жүрген шалдарымыз жүзге келгенше алақанына салып көкке көтерсін. И жүзге келгенше бізді самая любимая, самая красивая деп айтып жүрсін. Үйіндегі жолдасы, әділ қызылордалық, сол ағаң Айжанды келін келін деп сөйтіп, ол кісі Айжан қайнағам, қайнағам деп сәлем беретін көрген жерінде қызылордаша. Енді әдеке бізде боец невидимого фронта дейді ғой. Қадыр сұртында жүрегенін кісі, бірақ бүткіл жағдайын барлық тірліктерін барлығы әдекесіз болмайды. Сол үшін де біздің өзіміздің даже арылысатын достарымызда барлығы да, егер Айжан ханының қасында әдеке болмаса, бір толқанды бір ниет көре алмаймыз да. Өзі енді өнер адамы емес, сондықты бәрібір Айжанның өнерін өрге тартып, сол Айжанды қолпаштап жүрген сол әділ. Өзінің Мерседесі бар, сонысымен алып жүреді, қарап, барлық жағдайын жасайды. Кейде Айжан хан қатты болмаса да өтер әдекенге бір ренжіп дауысын шығарып қояды. Надо было это сделать так, нам бить у Киргита. Что такое? Почему это не готово? Я вот не могу понять. Адики, уйзандай, сабрлык свой. Маки, ну Тахир, ну как? Ну там опаздывают. Причем тут я? Типа она бить не тет. Адики, меня живот кое. Ладно, Адики, кое сам спай сам слай. Адики, я учил экзамен. Нахас, действительно, Айжан ханымның қолдаушысы да, ол кісіге мотивация да береді, ол кісінің қандай күйде болмасын, ылғи да қасында жүреді, қас-қабағына қарап, бүткіл жағдайын жасайды. Адекеге респект. Балаларға өте мейірімді ол Айжан. Өзің бір ұлы бар ғой, сол тағы, балалары бар ғой, әділдің сол бәрі бірге балаларға өте алаңдап тұратын. Айжан ханмен былай қарасаңыздар, енді баласымен көп көрмейді, оны жиі менімен көреді. Менімен көргендіктен бәрі Айжан ханның ұлы деп есептеп кетеді.
әртүрлі пікірлер естіп жатырмыз Әділ Мырза жайында. Осындай алтын адамды қайдан тауып алдыңыз? Жалпы кім-кімді тауып алды? Соны айтам. Көп сұхбаттарда ешқашан айтқан жоқпын. Жаңа айтып атыр ғой, өзінің ол бір ол болса, Әділдің балалары деп тұрмысқа шығып, ерте бала туып, содан кейін кішкене әрине ажырастым, содан кейін жолдасым қайтыс болған. Сонда тұрмысқа шықпайын деп сөйтіп жүрген. Сонда артынан қалмай жүрген жігіт. Қаншама жігіттер басқа ұлттың да, біріншіден айтайын, әкемнің айтқан ақылы, білмеймін, басқа ұлттарға ұнай ма, ұнамай ма. Қаншама басқа ұлттың жігіттері артынан қалмай жүргенде, өлем, күйем деп сөйтіп жүргенде, менің әкемнің айтқан сөзі. Одан қорқып жүргенде, анам айтып, ай, анау біреуге тиіп кетеді деп сөйтіп, өз айтпайды, ана через маму деп сонда бір кезде ақылын айтқан. Қандай сен сұлу болсаң да, ақылды болсаң да, қандай болсаң да, уақыт келгенде өзі қанын тартқанда сені тастап кетеді, сөйтіп қорқытқан әкем. Со әкемді қаншама, как Станиславский, қаншама жігіттер жылап жүргенде, мен как Станиславский не верю деп сөйтіп жүрген. Осы тапқан жігіттеріміз, басқа ұлттың қазақтарды болды оның ішінде. Маған көріп, маған ғашық болып сахнада тұрмысқа шық деп, почему-то бір-екі күнде ғашық болып, бірінші үш күнде уже тұрмысқа шық деп айтатын. Бірақ олар сахнаны тастайсын, үйде отырасың. Сен деген бриллиант деген бәрі сенде болады бәрі. Сонда мен оның бриллиантты кухняда көрсетем бе? Солай ма десе үйтіп айтқанымды. Сонда мінекі бәрі айтады, не үшін мына кісіге артымнан біріншіден қалмады? Жарты жыл өзімнен естейін деген есімімді. Қызылордада әкесі, атасы сол жағынан өз деген бродвейский парень, Калинина Карла Маркса. Қызылордаға барғанда бәрі мен орысша сөйлей бастаса, бірінші рет барғанда жолдасымен қазақша, сонда ке, поменяйтесь наоборот деп сөйтіп күлгем. Ойбай, келініміз қазақша біледі екен деп. Бродвейский парень сонда артынан қалмады. Өтірік айтып, ертең менің туған күнім деп туған күніне шақырды. Туған күнім басқа күнде. Сонда екінші күн маған тұрмысқа шық деп айтты. Сонда менің айтқаным, қолымнан іштеңе келмейді дедім, фамилиямды өзгертпейін дедім, сахнаны тастамайым дедім. Сонда айтты, сахна айта бер деді, сенің фамилияң маған керек емес, қолымнан іштеңе келмейді дегенде, айтты, қолымнан бәрі өзімнің қолымнан бәрі келеді деп. Сонда мінекі на берегу договоре жайғында, жағада мінекі келісіп алдық. Содан кейін бірақ бір нәрсе туралы айтқан жоқ, қызғаншақ. Артынан қалмай, гастрольге шыққанда артынан қалмайды. Шетелге кетсем, шетелге барады. Мәскеуге басқа, Мәскеуге, Киев, Ленинград, әр жерде қасында. Ауылға барсаң өзі, телефон жоқ жерге. О жерде, о кезде ұялы телефон болған жоқ. Сол жерде де звандап, тауып алады. Сонда маған қыздар айтады, қандай сенің жолдасың керемет, сені әкеледі. Әрине мінекі қазір әкелді ғой. Бітті ме? Алып кетеді. Үйде отырғанда құлттап кетеді, мен ұшқайда шықпай, мені құлттап тасташ деп сөйді. Сонда бір-екі сағаттан кейін, неге звондамайсың, қуандып қалдың ғой, мен кеткеніме деп. Сондайда, сосын гастрольде телефонын шалдайды, не істеп атысын, өтірене почтыны қарап отырым. Ал содан кейін, ерілаш, содан кейін, сонда мен, Әділ, мен қыздарға барып шай ішейін бе? Әрине, 40 минут жете ме деп сөйтіп айтады. Телефонның қасында ұйықтайтын тұратын сондай. Әр жерде ауыл болса ауыл, шетел болса шетел сөйтіп жүрген. Сонда енді, ол жас кезімде болған нәрсе ғой, қазір енді қартайғанда кімге керекпін. Бірақ қазір мінекей қасымда көмектесіп жүреді. Бірақ өзінің бір апасы бар, ата қалғаннан кейін маған айтты ғой, поздравляю тебя, несмотря ни на что и вопреки всему дегенде өзінің ағасының қасында болып, бір жағынан көмек, бір жағынан ұшқайда шықпайтын аппарат бұлай. Лишний шаг влево, шаг вправо, прыжок на месте засчитывается за это, расстрел на месте. Солай өмір сүрем. Алғашқы некеміз неге баянсыз болды? Енді жас кезіміз, сонда менің әкемнің айтқан сөзін, мен маған ұқсайтын ер азаматты іздеме деп. Ол кезде мен кішкене басқаша болған.
Басқаша болдым, басқа көзіммен көрдім, қарадым. Дұрыс болмады, мен кінәлімін дәуе, мен кінәлі шығар. Сіздің кінәліңіз. Юношеский максимализм дейді ғой. Анау істегі болмайды, мынау болмайды, бір жөнінде от так сөйткен сол. Содан кейін жазғаннан кейін енді жоқ болғасын енді сөз айтпайық. Бірақ ол кісі қайтыс болғанда мен сондай жылағаным ба? Жолдасын беренжіп қалды. Жатқан жерін білеміз, бір не болса сол жаққа апарып қоя салайын деп сөйтіп айтты. Ренжіген мен жылағанымды көрген. Махаббат болды ғой, ә? Әрине, әрине. Болды. Соңғы есік қалды, күлгін есік тақырыппен танысақ. Әттең тонның келтесай. Әттең деген сөзді сразу есіме әкем келеді. Неге? Әттең ол болып неге тумадың деп сөйтіп айтқан сөз. Бәріне шет қойдым, бірақ шеттен шыққан сен ғана деп. Әттең ол болып неге тумадың деп сөйтіп айтқан. Әттең деген сөз сізді әкеңіздің айтқан әңгімесіне жетеледі. Әттең тонның келтесай деп аталатын күлгін есіктің аржағында не бар көрейік. Гүлдер ансамблі, балет, олардың ішінде мен. Яғни бұл есіктің аржағында сіздің шығармашылығыңыз бар секілді. Ал сіз әкеңізді айтып кеттіңіз. Жақсы, көрейік, тамашылайық. Она пришла ко мне уже, она, по-моему, имела... Айжанның маған келгенде гуманитарлық білімі болды. Казгуды бітіріп келген. Одан сон эстрада цирк колледжінде менің курсымды бір жыл оқып, дипломын алды. Ол менің шақырдым. Айжан Нұрмағанбетова тамаша ойын сауық отауынан ешқасының сахнасынан түскен емес. Мысалға кезінде тамаша... ойын сауық отауы үлкен деңгейде жүрген кезде тамашаға әншілер шыға алмай жүрген кезде Айжан Нұрмағанбетоваға тамашаның есігі арқасында ашық болатын. Біздің ансамблімізге бір ерекше қыз келді. Дауысы лирикалық, өзі алматылық, және де жалпы біздің Гүлдер ансамбліне жергілікті алматылық әртістер көп емес. Бірақ соның бірі осы Айжан. Айжан сол Гүлдер ансамблінде құрамында 12 жыл жұмыс істеді. Ізденіп жүреді, әр уақытта да ізденіп, бар тапқан таянған өзінің киіміне жұмсайтын қыз. Енді талай-талай гастрольдық сапарларда болдық. Қашан қарасаң жаңа костюм, жаңа бір дизайнменен соны киіп жүргенін байқайсың. Для любого сценариста, режиссера, ведущего работа с такими. Кез келген сценаристке, режиссер, жүргізушіге Айжан секілді әртіспен жұмыс істеу бір бақыт. Себебі оның ойы ұшқыр. Бәрімізге аян кез келген әнші үшін мерейтойлық концерттің маңызы ерекше. Ал Айжан өзінің есеп беру кешінде бәрімізді таңғалдырды. Әрбір әнге ерекше дайындықтың болғаны көрініп тұрды. Және әр әнге жеке-жеке образбен шықты. Бұндай шоуды Айжаннан басқа ешкім жасамаған. Айжан ханым, сіз Қазақстан Республикасының халық әртісі емес, СНГ-нің, әлемнің халық әртісі деп сізге сонда бір атақ берер едім. Әттең тонның келтесі демекші, құдай қаласа ол күнде алыс емес, алдағы уақытта міндетті түрде сондай атақтарға ие боласыз, мен оған сенімдімін. Айжан Нұрмағанбетова. Енді шығармашылық жолыңызды шағын шолып өттік. Ал Республика сарайында 2000 адам, 3000 адам жинаған алғашқы концертіңіз? 2005 жыл. 2005? 2005. Сосын 2010 жыл. Сосын пандемия. Сосын демеуші таппадым. Сондай-сондай. Қазір енді құдай қаласа, Алла бұйырса, 45 жылдығыма демеушілер тапсам, демеушілер қайдасыздар, демеушілерім табылса, онда концертім болады деп. Ал әндерім жаңадан жазып берген керемет, сыйлық ретінде жазып берген әндер бар.
жас сазгерлерден. Біз сол кештің болатынна шығар күнді сенейік. Мен де ой, мен айтайын. Тағы бір қырыңызды ашып кетуді жөн көрдік. Айжан Нұрмағамбетова тек қана әнші емес. Сонымен қатар актриса. Ең алғаш түскен фильмі ол «Қош бол, Медеу» деп аталады. Үзінді көрейік. За своим ту книжку старик прибегу. Бас аяғы қанша фильмге түстіңіз? Ең бірінші ана «До свидания», «Қош бол, Медеу» деген ол Розаға арналған, Роза Арынбаева арналған. Сонда әншілерді іздегенде, жүгіріп бардым. Әрине, керемет. Ол бірінші болса, ал қазір жасым келгенде, міне жерде беш бармақ, міне толып кеткенде, сонда шақыра бастады. Қандай киноларға? Қандай? «Он и она» деген. Ана басты рөлді ойнайтын баланың анасы ретінде. Сонда мен айтым, рахмет әженің рөліне шақырмағанда. Сонда қазір, сосын сонда кейін «Мозготрясы» деген ситком болды. Кішкентай жасымнан әнші болам деген арманым болған жоқ. Мен киноактриса болам деген арманым болды. Киноактриса деген. Сонда мен... Бұл соңғы болмасын, тағы да сізді бүгін естіп отырған режиссерлар міндетті түрде жақсы рөлдерге шақырат деп сенеміз. Да, қаласа. Әумин. Айжан ханым, біз бағдарлама барысында бірнеше есіктерді аштық. Әкеңізді айттық, жастық шағыңыз, шығармашылығыңыз. Егер уақыт сізге мүмкіндік берсе, қай есікті қайта ашар едіңіз? Қайта? Бала кезім шығар. Балалық шаққа оралғыңыз. Балалық шақ. Ерте кеткен әкешім. Әкем ерте кеткенде мен сондай ренжігенім, мақтанай алмадым деп. Бәрі анасын, әкесін көрсеткенде мен ешкімге мақтанай алмадым сөйтіп. Сонда кеткенде дәрігерлер қателесті. Сұламаңыз. Солай мінекі. Біз уақытты кері айландыруға құдіретіміз жетпейді. Сабыр етіңіз, мықты болыңыз. Енді ол шаққа оралу, ол сәтке сізді апару қолымыздан келмейді. Әрине. Балалыққа арналған есікті қайташқыңыз келетінін біз білдік. Сондықтан, қымбат көрермен, бағдарлама басында айттым, келген кейіпкер алғашқы бір нәрсені жасау керек деп. Мен Айжан ханымды балалық шаққа, саяхатқа шақырам. Бұл міндетті түрде бүгінгі кейіпкерімізге ұнайды деп ойлайым. Ат салаңына кеттік. Дайынсыз ба? Кеттік. Қошемет. Қадірлі көрермен, бүгін бізде қонақта болған Айжан Нұрмағамбетова. Көрермен, Айжан ханым екеуміз ат салаңындамыз. Қорқыныш жоқ қой? Қорқыныш жоқ, бірақ аяқ арасына қарауға кішкенен ғайсыз. Қару деген жеңіл емес. Осыны таңдаған өзіңіз? Өзім. Енді Айжан деген есіммен, ер азаматтың мінезімен қалай мынан таңдамайын. Бұл Айжан ханымның алғашқы қадамы кім жеңеді, кім жеңіледі, уақыт көрсетеді. Кеттік. Бастадық. Thank you.
Алдыңда. До последнего? У меня корм бит. Ах, гады! Менде бытты. У нас патронов нет. Коготеремиз. Ух, у меня здесь фингал будет. Коготеремиз. Коготеремиз. Айжан ханым, қандай сезім екен? Әрине, адреналин. Менде ана оқ бітіп қалды. Бітіп қалды сосын маған. Үш ретті өмірде ешқашан ұтылмаңыздар. Соны баршаңызға тілеймін. Осымен бізге берілген уақыт соңына жетті. Бағдарламамыздың бүгінгі кейіпкері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Айжан Нұрмағанбетоваға мың алғыс. Бағдарламаны жүргізген Аман Тасыған. Тасыған, өмірде аман жүріңіз.